2021 жылдың қорытындысынан соң 2022-де болатын өзгерістер туралы сөйлейік. Сәуегейлеп жасап жатпаймыз. Қарапайым халықтың өміріне әсер ететін шешімі шығып қолы қойылған мөрі басылған құжаттар туралы тарқатып айтамыз. Өйткені ең төменгі жалақының 60 мың теңгеге жеткенін, зейнетақы қорында қаржыны алуға қатысты тәртіптің түзетілгенін, зейнетақы мен айлық есептік көрсеткіштің көлемін көпшілік білуі тиіс. Кіріс пен шығыстың есебі осыларға қарап тұр қазір. Ендеше бәріміз мұқият қарайық, көрейік, қажет болса қағазға түртіп алыңыздар. Еркін Сиезұлы сөйлейді. Кет. 1 қаңтардан бастап ең төменгі жалақы мөлшері 60 мың теңге болатын президент қыркүйектегі жолдауында жария етті. Мәселен, 2019 жылға дейін бұл төлем 28 мың теңге болса, 2019 жылдан бүгінге дейін 42 500 теңге болды. Демек енді 41%-ға ұлғаймақ. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің хабарлауынша, ең төменгі жалақы мөлшерінің артуы экономиканың барлық саласында қызмет ететін 1,6 миллион адамның табысының өсуіне ықпал етпек. Бұл халықтың әлеуметтік жағдайына біраз көмек болатыны рас. Ақсайға командировка барып келді, газоконденсатын завод. Сонда елдің айтқаны, бізде қаржы ақша жоқ дейді. Көзі тек қана мына пенсионерлердің алатын зейнетақысы соның арқасында негізінен бартер дейді. Сондықтан бұл халыққа аз да болса демеу болып көмек болады ғой деп ойлаймын. Өткен жылдан бастап 600 мыңнан аса педагог пен дәрігердің сондай-ақ әлеуметтік сала қызметкерінің жалақысы кезең-кезеңмен өсуде. Бірақ бюджеттен қаржыландырылатын өзге де сала мамандары бұл қолдаудан шет қалған еді. Олар мәдениет қызметкерлері, мұрағатшылар, кітапханашылар мен техникалық мамандар, қорықшылар және басқалар. Сол себепті президент 2025 жылға дейін осы санаттағы азаматтардың айлығын орта есеппен жыл сайын 20%-ға арттыруға пәрмен берді. Аталған тапсырма қазіргі таңда еңбек министрлігімен орындалды. Осы азаматтық қызметшілердің жалақыларын қарастыратын үкімет қаулысына тиісті өзгерістер енгізіліп, қазіргі таңда бекітілді. Ең төменгі жалақы мөлшерінен бөлек айлық есептік көрсеткіш 3063 теңге болады. Демек жәрдемақы мөлшері де артып, айыппұл мен салық көлемі де өзгереді. Мәселен, 2020 жылы эпид ахуалға байланысты бұл көрсеткіш 10%-ға ұлғайтылса, биыл 5%-ға индексацияланып, 2917 теңгені құраған еді. Көрсетілетін көптеген әлеуметтік көмектер осы айлық көрсеткіш арқылы өлшенеді. Сондықтан егер де жаңағы инвалидтік дейді ғой, инвалидтікпен жаңа бір әлеуметтік көмек алатын болса, мысалы айтайық, жаңа 19,5 мың алатын болса, осы жаңағы инфляцияны есептеп неткен уақытта ол көрсеткіш 21,5 мың теңгеге өсуі мүмкін. Осындай 10 көрсеткіштер орын алады. Еліміздегі зейнеткерлер саны 2 миллион 233 мың адам. Орташа зейнетақы мөлшері 99 мың 726 теңгені құрап отыр. Жыл басынан бері қазақстандықтарға 2,4 триллион теңгеден астам зейнетақы төленді. Зейнетақының ең төменгі мөлшері 2021 жылы 43 278 теңге болса, келер жылдан бастап 46 302 теңгеге теңеспек. Біз өзі үш зейнетақы аламыз ғой. Біріншісі жаңағы базалық, екіншісі жаңағы ынтымақтастық дейміз жұмыс істегендер, үшіншісі өзің зейнет қорына жинағаның. Сол енді базалық, бұл сен істедің бе, істемедің бе, бәріне сол айлық беріледі. Сондықтан оның да көрсеткіші жаңа орта есепте 19 болса, сол 7-8%-ға көтеріледі. 2022 жылға арналған республикалық бюджетте мемлекеттің әлеуметтік міндеттемелерін орындауға 4 триллион теңге. Оның ішінде зейнетақы мен жәрдемақылар мөлшерін арттыруға 190 миллиард теңге көзделген. Бұл 4,2 миллион отандасымыздың табысын арттырады. Хош, ескі жылға есеп беру әуелден ақ әдетіміз. Сиыр жылы әлеуметтің әлеуетін арттырар ілкімді істер іркіліссіз атқарылды. Көпшілік бірер күннен кейін есігімізден кіретін жаңа жылдан тек жақсылық күтеді. Еркін Сиезұлы, Мұхит Рамазан, Кенже Мырзахан, Мәселе.